Алло, жаным, мен бүгін шыға алмаймын. Кешірші, мен шын айтамын. Әне, мен түсінемін, сен бүгін қонақтар шақырып, тамақ істеп, дайындалып, бірақ мен шын шыға алмаймын. Қазір бір минут тұра тұршы. Күдікті Баймұратов Жеңісхан, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 20-шы бабы 3-шы бөлігі бойынша айыпты деп жариялады. Бас бостандығынан 2 жылға айырылады. Айттым ғой, мен саған шыға алмаймын деп. 2 жылдан кейін күт мені. Сол. Бүгінгі қылмыстық істі жабық деп жариялаймын.